саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырып ірі жаһандық компаниялардың инновациялық қызметіндегі стратегиялық маркетинг. Инновациялық стратегия бұл кез келген кәсіпорынның ғылыми техникалық және инновациялық өнімдер өндіруді басқару, ұйымдастыру, жоспарлау саясаты принциптері жиынтығы және рыноктағы позициясын айқындаушы стратегиясы болып табылады. Инновациялық стратегия мемлекеттік деңгейде жеке өндіріс саласы бойынша және кәсіпорын деңгейінде жүзеге асырылады. Инновациялық стратегия мемлекеттік деңгейде қарастырылатын болсақ, ол мемлекеттің осы саладағы саясатымен тікелей ұштасып, оны толықтырып отыруы керек. Өндіріс саласы бойынша да осы саланың даму стратегиясының бір бөлімі ретінде немесе регионды дамыту саясатының қосымшасы ретінде жүзеге асырылады. Ал жеке кәсіпорын деңгейінде ол компанияның дамыту стратегиясының белгілі бір негізгі бөлімі ретінде қарастырылады. Стратегиялық маркетинг бұл компанияның ұзақ мерзімді мақсаттарды жүзеге асыруға бағытталған маркетингтік шешімдер қабылдауға арналған аналитикалық қызмет түрі болып табылады. Стратегиялық маркетингтің сатылары: бірінші, талдауды және базалық нарықты анықтауды қажет етеді; екінші, нарықты саралау; үшінші, нарықтың тартымдылығын талдау; төртінші, бәсекеге қабілеттілікті талдау; бесінші, даму стратегиясын таңдау. Стратегиялық маркетингтің мақсаты бұл корпоративті және маркетингтік стратегияларды компанияның нарықты бағдарлау бағдарламасына біріктіру арқылы ерекше тұтынушылық құндылықты құру болып табылады. Стратегиялық жоспарды әзірлеу келесі элементтерден тұрады: серіктестіктің нарықтық бағдарын талдау, нарықты және оның сегменттерін талдау, оларды таңдау, саланы және ондағы бәсекелестерді талдау, өнім ұсынысын орналастыру стратегиясы, баға белгілеу, бөлу және жылжыту стратегиясы, болжау және бюджеттеу, корпоративтік мақсаттармен түпкілікті келісу. Негізінде компаниялардың кең пайдаланатын тәжірибе жүзінде мынадай инновациялық стратегия түрлері бар: шабуылдаушы инновациялық стратегия, ол негізінен пионер компаниялардың стратегиясы. Оның ірі инновациялық мысалы Microsoft, Nokia сияқты немесе шағын инновациялық фирмалар пайдаланады. Қорғаушы инновациялық стратегия, бұл пионер компаниялардың инновациялық шабуылына мүдірмей жауап бере алатын, бәсекелес рынокта негізгі позицияларға ие инновациялық емес компаниялар пайдаланады, мысалы Sony, Ford және тағы басқа. Имитациялық инновациялық стратегия, оны рыноктағы позициясы өте күшті, мысалы өндіріспен ерекшеленетін компаниялар пайдаланады. Олар өз беттерінше ешқандай инновациялар жасамайды, бірақ пионер компаниялардың инновацияларын көшіріп модификациялап рынокқа шығарады, мысалы LG, Benetton және тағы басқа компаниялар.